Аляска деп қалу әбден мүмкін, е? Айтпағым ерекше жаңалық жайлы, енді бас қалада да Шыңбұлақ пен Медеу бар. Вау, тау болмаса да үлкен спорт алаңын тұрғызды екен. Иә, Ататүрік саябағында ашылған алаңда түрлі жаттығуларды жасап, спортпен шұғылдануға әбден болады. Бастама Нұр Сұлтан қаласы Байқоңыр ауданы әкімдігі және Қазақстан скейтбординг федерациясының мұрындық болуымен жүзеге асты. Енді қысқасар әріптестер спорт түрлерін дамытуға арналған Қазақстандағы алғашқы жасанды төбешік екенін айта кету керек осы жерде. Иә, қысқы спорт түрлеріне әуешандар үшін жазық далада осындай арнайы нысан жасалды. Сноупардың ашылуы санитарлық талаптарды сақтай отыра еркін жаттығу форматында өтті. Бұл айтулы шараға біздің әріптесімізде барып қайтқан екен, сюжетін көрейік. Бүгін жылы киініп тағы да. Ерекше жылдамдық, еркіндік, адреналин. Елордалықтар үшін Нұрсұлтан сноупаркының есігі ашық. Қысқы экстремалды спорт түрлеріне арналған алаң әуесқой спортшылардың сұранысы бойынша ашылған. Нысанның жалпы ауданы 720 шаршы метр. Жасанды төбешік сноубординг, фрискинг, шаңғы тебу, джипинг секілді спорт түрлерімен айналысуға қолайлы. Қысқы спорт түрлеріне арналған мұндай алаң елордада алғаш рет ашылды. Мақсат біреу – қаланың қоғамдық өмірін түрлендіру, әрі дамыту. Расында да, бұл алаң керемет мүмкіндік сыйлады деуге болады. Бұған дейін сноупарктер тек таулы аймақтарда болатын. Көбінесе Алматыға бару қажеттігі туындайтын. Ал енді спортшыларымыз қала ішінде де қысқы спорт түрлерімен айналыса алады. Олимпиада ойындарының тізіміне енген сноубордингке қызығушылық білдіретін жастардың саны арта түсуде. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл алаң жыл сайын кеңейтілетін болады. Сноуборд спорттың түрі қаламызда бұрын болмағандықтан, арнайы Алматыдан, Қазақстанның басқа түкпір-түкпірлерінен жастар осымен айналысатын, осы спортпен жастар келіп, бүгін мастер-класс өткізеді. Және осы жерде ол кісілер біраз қыс бойы уақыт болып, біздің балаларға үйрету жұмыстарын, сабақтарын, ашық сабақтарын жүргізетін болады. Қызығушылық білдіріп, бүгін осы алаңға келген келушілердің қарасы қалың, өздеріңіз көріп тұрғандай, ең басысы Алматыдан келген, арнайы келген сноубордистердің көңіл күйін сұрап көрейік. Сәлеметсіз бе? Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы. Очень круто место. Керемет алаң, әлбетте, көңіл күйіміз тамаша. Міндетті түрде келіңіздер. Маған өте ұнайды. Жаңадан теуіп бастағандықтан біраз қиындық болды. Бірақ джиппингтің басты ерекшелігі еркіндік сыйлайды. Айтпақшы, жасанды төбешік жаттығуды жаңадан бастаушылар үшін де ыңғайлы. Түрлі трюктар жасап, тепе-теңдікті ұстауды үйренуге әбден болады. Өзіңе ерік бер. Дәл осындай ұран мен елордалықтар үшін, қала қонақтары үшін ерекше алаң жұмыс кетенді. Дәл мұндай спорт түрімен айналыспасаңыз да, мынадай сноуборд тақтайына мініп көрмесеңіз де, алаң болмаңыз. Үйрететін мамандар бар, бірақ міндетті түрде мұнда келу керек. Это очень... Белсенді тұрғындар үшін мұндай алаңның ашылуы айтулы оқиға деуге болады. Сондықтан шын жүректен құттықтаймын. Бұл сноупаркте балаларға арналған сырғанақ алаңы, коньки тебетін мұз айдыны және Аяз ата үйі бар. Иә, қызығы сол, Аяз ата үйіне келіп кез келген жан өз тілегі мен өтінішін жазып кете алады. Ең көңілді мереке жаңа жылда тілектерді орындап, қол ұшын созам деген қайырымды жандарға мархабат. Елордалықтар үшін ашылған сноупаркте жылынатын орын мен шағын кофехана да бар. Ерекше спорт түрі, су жаңа алаң тұрғындарға жақсы көңіл күй сыйлап, қысты қызықты өткізуге зор септігін тигізеді деп сенеміз.